Өңірге індет жеткелі бері жергілікті дәрігерлердің жұмысы артты. Мамандар өз денсаулықтарын қатерге тігіп, өзгенің өмірін сақтап қалу үшін күндіз-түні тынбай еңбек етуде. Қиын жағдайда қызмет етіп жүрген жандарға қолдау ретінде наурыз айынан бері жалақыларына қосымша қаражат төленуде. Мұндай үстемақыны өлкемізде 5000 адам алған. Маржан Қасымбек тарқатсын. Елімізге коронавирус көктемде келді, жазда қарқын алды. Өкінішке қарай салдарынан науқастардың саны еселеп артты. Ауру ешкімді аяған жоқ. Тіпті адамдарға көмек қолын созып, негізгі талаптардың барлығын сақтап жүрген мамандар да індетке шалдықты. У нас, конечно, тоже не удалось нам этого избежать. Қорғаныс киімдерін киіп, қауіпсіздік шараларын барынша сақтағанымен, кей әріптестеріміз вирусты жұқтырып алды. Соңғы мәліметке сүйенсек, 9 бірдей маман індетке шалдықты. Бұл дәрігерлердің әрқайсысына жәрдемақы ретінде 2 миллион теңгеден берілді. Жалпы наурыз айынан бері COVID-19-ды жұқтыру қаупы жоғары аумақтарда жұмыс істеген 5000 солтүстік қазақстандық маман үстемақы алыпты. Провизорный стационар относится ко второй категории риска. Провизорлық стационар COVID-19-ды жұқтыру қаупы жоғары нысандардың ішінде екінші санатқа жатқызылады. Сондықтан мұндағы мамандар белгілі бір көлемде үстемақы алады. Бүгінде ақының көлемі 425 мың теңгені құрайды. Осынша ақша наурыз айынан бері науқастарды емдеу үстіне атсалысып жатқан жандардың барлығына берілуде. Тиісті үстемақыларын алған 5000 солтүстік қазақстандық маманның жартысы дәрігерлер. Қалғаны провизорлық стационарлардың өкілдері, аурухана, емхана, санавиация мен жедел жәрдем қызметкерлері. Маржан Қасымбек, Дарья Пшминцева, Вадим Петков, муниципалдық телеарна.